Ақыр намысы бейік азаматтардың отан алдындағы борышын мінсіз атқару үшін елге деген адалдық тәртіппен батырлық түсінігі бәрінен де бейік, бәрінен де қастерлі. Армысыздар, елін сүйген азаматын елеп ескере білген ағайын. Эфирде ел қорғаны. Көзі қырағы, құлағы түрік, әрбір көшемен қуыс бұрылысты жатқа білетін әскери бөлім. Қорғаныс саласы қысқа қамданып жатыр. Келер жылға дайындық қалай? Офицерлік құрам өз қызметіне лайықты ма? Ұлттық ұлан сарбаздары әскерден сәлем жолдайды. Терроризм, экстремизм, қару-жарақ пен есірткінің заңсыз тасымалысында қауіп-қатерлерден қорғану үшін ішкі қауіпсіздікті нығайту қажет болды. Осы мақсатта 2014 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы туралы заң қабылданып, ішкі әскерге ұлттық ұлан мәртебесі берілді. Қауіпсіздігіміздің қалқаны ұлттық ұлан тарихы 1992 жылы елбасы қарулы күштерінің жоғары бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың ішкі әскер туралы жарлығынан басталады. Ұлттық ұлан қоғам тыныштығын күзетеді, мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді, азаматтардың құқықтары және бостандықтарын қорғайды. Биыл Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның құрылғанына 25 жыл. Бұл орган тәуелсіздік жарияланғаннан кейін араға 26 күн салып жасақталған болатын. Ұлттық ұлан қатарында әскери борышын өтеу кез келген азаматқа беріле бермейтін мүмкіндік. Сайдың тасында іріктелген ер азаматтар ғана ұлттық ұлан қатарында сап түзей алады. Сарбаздарға жүктелген басты міндет ел тыныштығын күзету. Осы орайда ел қорғаны ұлттық ұланның оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-13 әскери бөлімінде болып қатаң тәртіпті ұстанған ұлттық ұланның жас сарбаздары өздеріне жүктелген тапсырманы қалай орындайтындығын біліп қайтты. Тараз қаласында орналасқан бұл бөлімнің ұзақ жылғы тарихы бар. Әскери құрылым қоғам тыныштығын күзетеді. Қала көшелерін аралап, қоғамдық орындардағы бейбіт өмірді бақылайды. Тәртіпсіздіктер мен қылмыстың алдын алуға көмектеседі. Жыл сайын ұлттық ұлан қызметкерлерінің қатысуымен талай қылмыстың бет ашылды. Ұлан сапындағылар қызметке шығар алдында теориялық дәріс тыңдайды. Аса жауапты кезекшілікке шығатындар үшін мұндай әдістемелік сабақтар күнде өткізіледі. Әдеттегідей көше тыныштығын қамтамасыз етіп, қоғамға қауіпі бар азаматтарды қорғауға баратын үш сарбаз әуелі бір-біріне бас көз болу керек. Олардың жұмысы сырттай бақыланатындығы ескертіледі. Жауынгерлердің әртүрлі жағдайлардағы өзін қалай ұстау керектігі пысықталады. Ең бастысы, ол басты міндет әрдайым атап өтеміз. Өйткені жауынгерлік қызметтердің бірі әрдайым қару-жарақ және оқ-дәрі атқарылады. Воспитание военнослужащих Национальной гвардии является неотъемлемой частью воспитания срочной службы. Это перед заступлением в караул ежедневно проводится воспитательная работа, которая влияет на успешное выполнение служебно-боевых задач личного состава стрелкового батальона. Воспитательная работа, воспитание военнослужащих Национальной гвардии Республики Казахстан – это непрерывный процесс, который включает в себя формирование военнослужащих, поддержание и мотивировано успешное выполнение боевых задач. Наш личный состав стрелкового батальона всегда готов выполнить любую поставленную задачу перед задачами президента нашего республики Казахстан и главнокомандующими республики Казахстан, а также действовать при выполнении, при осложнении любых боевых задач. Наш личный состав готов помочь и мирному населению, так и не раз были факты, когда наш личный состав стрелкового батальона нес службу бдительно, то есть, как говорил главнокомандующий Национальной гвардии Республики Казахстан, Национальная гвардия – это войска правопорядка. Әрине, мұндай сабақтарға сарбаздар сақадай сай теорияны тәжірибе жүзінде тексеру үшін ұландар әскери қызмет қалашығына ауысады. Мұнда қаладағы түзеу мекемелері, яғни түрмелер алақандағыдай көрінеді. Күнделікті жауынгерлік қызметін атқарып жүрген ұландар макет пішіндегі әрбір ғимарат, әрбір бұрышпен етене таныс. Әскери құрылымның тағы бір міндеті аймақтағы түзету мекемелерін күзету, облыстағы сот процестеріне күдіктілерді жеткізу. Тараз қаласында үш түзеу мекемесі бар. Үш түзеу мекемесінде мен бөлімше командирі лауазымын атқарамын. Келімшат бойынша қызметкерлер түзеу мекемесінде ішінде атқарады. Ал сарбаздар сыртқы қарауыл қызметін атқарады. Біз қызметке шығар алдында
таң ертең сағат 9-дан бастап практикалық сабақтарын өтеміз. Әр түзеу мекемесінің өзінің макеті салынған біздің әскери бөліміміздің ішінде. Іштегі сотталған азаматтардың ештеңе бүлдірмеуіне, іштегі бір-біріне тасымалдамауына, мысалға қандай заттар дейді, не положено заттарды ішіне тасымалдамауға жол бермейді. Бақылау өткізу пунктында мұнда адамдардың тәжірибесін өздерінің өту және шығу құжаттары болады. Тек теория жүзінде оқып қана қоймай, бар білген көкейге түйгендерін іс тәжірибе жүзінде сынап көреді. Бұл жеке құрамның күнделікті жұмыс тәртібі. Осап батальонда қызмет қарап жүрмін уже 11 ай болды. Сотталған азаматтарын біз ешқашан білмейміз, қай уақытта қашатындарын. Сол үшін сақшы қырағы атқарып, өз бекетінде ұйықтамай қырағы атқару жұмысын. 4 күнде бір рет қарауылға түсеміз. Сол қарауылға түсер кезде осы нұсқаулық сабақтар қарауылға түскен кезде әрдайым болып отырады бізде. Осы 22-ші норматив болады, осын қарауылда байбой расчет деген бар, оны өтеміз. Содан соң бірақ қарауылға түсеміз біз. Осы 11 ай ішінде ешқандай төтенше жағдай болған жоқ. Бәрі жақсы өтіп отыр. Ұлттық алаңға өзім түскеніме өкінбеймін. Маған өзіме ұнайды осы ұлттық алаңға түскенім. Әсіресе осы атқыштар батальон түскенім. Таңертең 11-ші мөлтек ауданында қи есімді азаматшаның сөмкесі қолды болды. Сол тиесілі бағыттар бойынша жүретін ұландарға ерекше тапсырма бар деген сөз. Осындай төтенше жағдай кезінде ұлан сапындағылардың бір-бірімен байланысы үзілмейді, командир тапсырмасын қалт жібермейді. Сүру тобы атаулы бағыт бойынша қызмет атқаратын топтың қарақшыны құрықтау сәтіне куә болды. Рахмет осы жігіттерге, қалаға көп көмектер тиіп жатыр. Мысалы, бүгін мен сумкам ұрланды, сумкам тауып берді. Осы жігіттерге алғысым шексіз. Қалада қазіргі таңда бұндай көп жағдайлар болып жатады. Осы жігіттер көп бұрыштарда тұрады, қаланы аралап жүреді. Осылардың арқасында біз аман есен жүрміз. Ұлттық ұлан сапындағылардың әр қадамы, әр сөзі нық болуы керек. Я Савчук Евгений Александрович, 1995 года, из города Астаны. Призвался в город Тарас, воинская часть 5513, 1.06.2017 года. Попал в первую роту оперативного назначения по городу Тарас. Я гордо готов нести службу. В армии мы научились приемам самообороны. Это то есть рукопашный бой, строевая выручка. Строевая подготовка. Когда я прибыл сюда, взгляды на жизнь изменились в лучшую сторону. В дальнейшем обязуюсь гордо и с честью выполнять поставленные передо мной задачи. Ұлттық ұлан туралы заңда арнайы құралдарды, қаруды қолданудың нақты талаптары мен тәртібі көрсетілген. Тапсырмамен бағыт айқындалған жауынгерлер қару-жарақ бөліміне келді. Оларға шоқпар, белгіше және тапанша тапсырылады. Әдетте күзетші формасы дала түстес болса, террорлық қауіптіліктің сары деңгейі енгізілгенде немесе күшейтілген режим кезінде ұлттық ұлан қызметкерлерінің бес қаруы сай болуы тиіс. Жеке құрам осы арнайы құралдарды алып, жылдам әрі тез киініп, мына жерде взвод-взводпен және бөлімше-бөлімшелермен тұр, соларды жылдам алып, біздің бастықтардың қойылған тапсырмалары, командирлердің қойылған тапсырмаларын тез әрі жылдам орындауға арналады бұл құралдар. Бронный жилет киеді, басына қалпақты киеді, несі бар, өзінің таяғы бар, яғни несі бар, қалқаны бар. Барлығы 3 килодай. Оның үстіне тағы да бізде арнайы, мына жерде жоғарыда көріп тұрғандарыңыздай, мынау иықты, қолды, аяқты, барлық түгел жерін жабатындай үстінде заттар тұр, соны киіп,
сонымен бірге шығады. Ұлттық ұланның өзге ерекшеліктері, яғни ол біз өзіміздің ішке адамдармен, яғни өзіміздің азаматтармен, азаматшалармен біз жұмыс жасаймыз. Ұлттық ұланның қызметі өте жоғары. Қызметтері қылмысқа қатысы бар күдіктілермен немесе қылмыскерлермен байланыста болғандықтан жігіттердің дене, психологиялық және әскери дайындықтары жоғары болуы шарт. Бұл әскери бөлімдегілерге жүктелетін жауапкершілікте жоғары. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы 55-13 әскери бөлімінің кинологиялық қызметі мамандары сотталған азаматтарға кіретін әртүрлі керек заттардың сумкаларын тексеруге және де түзету мекемесіне кіретін көлік құралдарын тексеруге, ол көлік құралдары мен әртүрлі сумкалардағы есірткі заттар мен заңсыз басқа да заттарды іздеуге кинология қызметінің мамандары қызметтік иттерді қолданады. Келесі алдарыңызда Қазақстан Республикасының ұлттық ұланының екі дүркін чемпионы қызметтік ит Аргон келесі осы сумкалар арқылы есірткі затын іздеп табуын көрсетеміз. Есірткі заты заменитель героин дейді, осы біз арнайы құтыларда сақтаймыз. Себебі бұған басқа да иістер қалмау керек, басқа да заттардың иістері қалмау үшін. Төрт жыл болып қалды сол жұмыс істеп атқаны. Есірткі іздейтін ит өзінің несі. Бельгия овчаркасы. Екі дүркін ұлттық ұлан чемпионы осы. Осы қызметтік итті қолданғалы бері 55-13 әскери бөлімінің чемпионы болды. Одан кейін оңтүстік өңірлік қолбасшылығын кинологтар жарысында ол жерде чемпион болды тау жерде де. Ұлттық ұлан біріншілігінде бірінші орын алды сол. Есірткі іздеу жағынан. Ән құдірет, жігеріңді жандандырып, рухыңды оятады. Бүгінгі қазақ жауынгерлерінің бойын кернеп, жүрегін тербеп тұрған оркестр осы. Сөз қару, ал өлең сөздің патшасы, енді бұған әуен үндесе, ойлай беріңіз не болады. Кез келген сөз әуен айтушы адамның ойы орамды болып тұрса, бойыңызды кернеп, жүрегіңізді тербеп жіберетіні жалған емес. Әр азаматтың кеудесіндегі намыс отын оятып, отан үшін отқа түсуге, жанын беруге жігерлендіреді. Әңгімені алыстан алып келгендегі мақсатымыз әр әскердің бір әлінде болатын өз оркестрі болуы тиісті дегенді жеткізу. 55-13 әскери бөлімі құрылған күннен бастап оркестрі жасақталған. Бүгінде 25 жыл қызмет етіп келе жатқан шығармашылық ұжым ұлттық ұлан сардарларын жігерлендіріп, рухани сусындатып, қанаттандырады. Әркез музыкамен сүйемелдеп, патриоттық рух сыйлайды.
служба организована согласно расписанию занятия. Занятия проходят по оркестровой подготовке, общей оркестровой, ансамблевой подготовке. Кроме этого, военный оркестр обеспечивает проведение культурно-массовых мероприятий. Неоднократно коллектив оказывал содействие, помогал коллективам города в проведении разных мероприятий в городском масштабе. Бывает, школы нас приглашают, оказываем им помощь в проведении. Кроме этого, оркестр проводит занятия по военным ритуалам. Әскери оркестр құрамында 15 қызметші бар, олардың барлығы да музыкалық сауатты, репертуарында 30-дан астам туынды бар. Сондай-ақ мерекелік жиындарда дефиле көрсетеді. В разучивании композиции уделяется больше времени над качественным исполнением, разучивание. Бывает и наизусть изучаем, чтобы можно было в городе, если играть, чтобы ноты не ставить, партитуры не ставить. Оркестр состоит из 15 человек. В составе оркестра музыкальные инструменты. Большой, малый барабан. Вот видите, вот ударная установка. Инструмент тромбон, трубы, тубы, подними. Саксофон, баритон, кларнет. Флейта. Каждый инструмент играет свою роль в звучании различных композиций. Қыс қырасында десек, бұл мезгіл әскерилер үшін де аса маңызды. Кезекті қысқы оқу әдістемелік жиыны басталды. Еліміздің қарулы күштері тұтастай қамтылса маңыздылығы басым, артылар жауапкершілігі мол. Онда ел қалқандары ақсауыт киген жауынгерлеріміз келер 2018 жылдың даярлық жоспарымен танысып, оқу кезеңінің жаңа жоспарымен түйсінеді. Әскерде циклды және үздіксіз оқыту жүйесінің болуы әскери қызметшілердің кәсіби деңгейін әрдайым жоғарылатып дайындық жүйесін жетілдіру. Жауынгерлік әзірлікті жетілдіру қажеттігінен туындап отыр. Жоспарға сай оқу жиыны жылына екі рет өткізілсе, оңтүстік өңірлік қолбасшылығында қысқа әдістемелге оқыту 15 қарашадан бастау алды. Оңтүстік әскери өңірлікте дивизион командир батальонмен әскери жиын өтіп жатыр. Мына әскери жиынның өткізу мақсаты командир дивизион батальондар қысқы оқу мерзімде өздерінің жеке құрамдарын жаңа оқу мерзімге дайындау. Әртүрлі сабақтар өтіп жатыр. Бұл сабақтар мына 2017 қысқы оқу жылында командирға әскери дайындық кезінде қажет болады. Әскери жиынның соңында 2017 жылғы оқудың қорытын өткіземіз. Сол жерде үлгілі әскери бөлім командирлері, батальон командирлері, дивизион командирлері марапат алады. Бүгінгі оқуға қатысу адамдарының саны 100-ден аса, батальон дивизион командирлері. Оңтүстік әскери өңірлік қолбасшының бюро бойынша әскери жиын 3 күн өтуде. Жиын тек командирлер арасында ғана өткізілсе, қолбасшылыққа қарасты әскери бөлім, батальон, рота жетекшілерінің барлығы қатыстырылды. Басты міндет офицерлерге бөлімшелерді басқару барысында жауынгерлік дайындық, тәрбиелік идеологиялық жұмыстар және басқа да іс-шараларды тек бір бағыт бойынша жүргізуді үйрету. Сондай-ақ басшылық құрам арқаны кеңге салмай, олардың жоғары оқу орындарында алған білімдері жетілдіріліп, физикалық дайындығы қару-жарақты қолданудан сыналды. Осы жиында бізбен көптеген сабақтар өтіп отыр. Ол сабақтарда бізге ары қарай келесі жаңа оқу кезеңіне қандай сабақтар өткізу керек, және осы өзіміздің қол астымыздағы әскери қызметшілерге неге үйрету керек, қалай үйрету керек, соның бәрін бірге жинап көрсетіп жатыр. Өйткені бір жерде бір түсінік болу керек. Әр жылы жаңа бір жақсы деген бір оқу орындарын көрсетіп, жаңаны алып, соны үйреніп жатырмыз. 5 күн ішінде әскери байланыс, инженерлік қызмет, әскери топография оқытылып, медицина, қарумен ату, тактикалық дайындық сынды өзге де салаға қатысты тұстар пысықталды. Мерзімдік әскери қызметті өтеуші жауынгерлермен тікелей жұмыс істейтін сержанттар құрамында биылғы қысқы дайындыққа қатысуға мүмкіндік алды. Алдын ала келе жатқан 2018 оқу жылының
дұрыс бастап, әскери тәртіпті нақыш үлкен биіктерде көрсету, және де жаңадан көрсетілген пәндерден көптеген тақырыптарды үйреніп, оларды өзіміздің жеке құрамға түсініктіру, оларға жеткізу болып есептеледі. Келгеннен бері осы әскери қызметшілерді біз келгеннен бастап тексеріс өткізді. Одан кейін көптеген әскери сабақтардан дайындықтар болып жатыр, тест түрінде. Және де басқа көп деп атсақ, қазіргі таңда атыс дайындығы болып жатыр. Ертеңнен бастап әскери топография болады. Бұлардың бәрін осы оңтүстік өңірлікте бір ауыздан бір кекі қылып, ертең өзіміздің жеке құрамға түсіндіріп, жеке құрамға жеткізу болып есептеледі. Біз сержанттар көбіне жеке құрамға жақынырақ болғаннан кейін олардың негізгі тәртібі не, олардың жауынгерлік дайындығына, дене дайындығына көптеген үлестерді тигізетін адамдар болып есептелеміз. Сондықтан бұл ауқатсемелік негізі керек және дұрыс деп есептеймін. Оңтүстік өңірді қалқалап тұрған қолбасшылық үшін биылғы жыл сәтті өтті десек қате болмас. Сөзімізге дәлел, армия ойындарында топ жарып, Қаратау республикалық оқу-жаттығуында өздерінің кәсіби дағдыларын тағы бір байқатты. Мұнан өзге халықаралық саперлар достығы тактикалық жиынын жоғары деңгейде өткізді. Сондықтан оқу-әдістемелік жиын соңында 2017 жылы атқарылған тірліктер қорытындыланып, келер жылға жоспарланған іс-шаралар делегі таныстырылды. Әскери борышын өтуге келген сарбаз бос уақытында спортпен шұғылданады. Көңіл көтереді және міндетті түрде қолына қалам алып хат жазады. Қатардағы жауынгердің туған жерге деген ыстық ықыласы мен лебізге толы сәлемдеріне кезек берейік. Қызығы мен қиындығы қатар жүретін әскердегі өмірден сарбаз сәлемі. Тек тұр. Қатардағы қуаныш. Мен. Саптан шық. Құпылат. Мен Қатардағы жауынгер Қуанышев Өркен Қаршығалы, Тараз қаласы 55-13 әскери бөлімінің атқыштар батальонында жауынгерлік қызметімді атқарып жүрмін. Осы сәтті пайдалана отырып, Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданы Алтынды ауылындағы ата-анама, бауырларыма, аға-інілеріме, әпке қарындастарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы жауынгер сержант Асхат Аманбергұлы, қазіргі таңда Тараз қаласы 55-13 әскери бөлімінде азаматтық борышымды өтеп жүрмін. Осы сәтті пайдалана отырып, Сөз Қазақстан облысы Аягөз қаласында тұратын ата-анама, туған-туыстарыма, бауырларыма жалынды сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы сарбаз Бітімбаев Туман Ақылжанұлы. Қазіргі таңда Тараз қаласы 55-13 әскери бөлімінде өз қызметімді атқарып жатырмын. Мен Астана қаласы 2 шілде 2017 жылы осы Тараз қаласына шақырылдым. Осы сәтті пайдалана отырып, мен үйдегі туғандарыма, ата-анама, достарыма өз сәлемімді жолдаймын. Мен бұл жаққа келгеніме өте қатты қуаныштымын, себебі мен бұл жерге келгелі бері қоғамдық ортада өзім көбінесе достарымды таптым. Және де қару-жарақты дұрыс қолдана білуді, саптық дұрыс жүрісті үйрендім. Мен Қазақстан Республикасының Ұлттық Ұлан әскери бөлімінде қызмет еткеніме мақтаныш етемін. Мен Қатардағы жауынгер Ескендір Айбек Бекболатұлы, Тараз қаласында 55-13 әскери бөлімінде өз қызметімді атқарып жүрмін. Мен Атырау қаласында Балықшы поселкесінде тұратын ата-анама, жолдас бауырларыма сәлем жолдаймын. Осы Алтай қызметімде, осы әскери бөлімде көп нәрсені үйрендім. Мен осы әскери бөлімде қызмет етіп жатқаныма мақтанамын. Біздің тарих армия, намыс, ант пен серттен тұратын батырлықты насихаттайды. Бақытымызға орай көк туым желбіреген бейбіт елде өмір сүреміз. Сол бейбіт елдің тыныштығын қорғайтын ұлттық ұланымыз аман болсын. Амандықта кездескенше.